Бүгін қазақ жұрты еліміздің халық жазушысы, қоғам қайраткері Шерхан Муртазаны ақтық сапарға шығарып салды. Жазушымен қоштасу өзінің шоқтығы Бит Брест Тундлар сахналанған Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ Мемлекеттік Академиялық Драма театрында өтті. Шерхан Муртазаның соңында ұрпаққа мирас болып өлмейтін шығармалары қалды. Оның қай еңбегін алсаңыз да, ел тағдырымен тағдырлас. Ол еліміздің баспасөзін, ақпарат саласын биік шыңға көтеру үшін бар қажыр қайратын жұмсаған ірі тұлға. Жазушының жазанасына замандастары мен оқырмандар жиналды. Еліміздің мәдениет және спорт министрі Арсанбек Мұхамедиұлы елбасы Нурсултан Назарбаевтың қаралы жиынға арнаған көңіл айту хатын оқып берді. Қайғыларымызға ортақтасып көңіл айтамын. Халқымыздың сүйікті перзенті Шерхан Муртазаев бүкіл ғұмырын еліміздің өркендеуіне, төл әдебиетіміз бен мәдениетіміздің дамуына арнаған бір туар азамат еді. Ұлттық құндылықтар жөнінде, ұлттық мәселелер жөнінде дәл сол тұста көштің басында тұрды. Кешегі алаштың арыстары секілді, өзі де алаш ойда алаштың ағамыз қазақтың да қайрақ сала білген еді. Жігерде қамшы сала білген еді. Сонысымен қадірген олды.